Армысыздар, назарларыңызда ауыл шаруашылығының тыныс тіршілігін баяндайтын агросектор бағдарламасы. Трактор ауыл шаруашылығындағы басты техникалардың бірі. Егін егу мен пішен шабу шаруалары оның көмегінсіз орындалмайды. Семейдегі зауыттардың бірінде осымен 5-ші жыл қатарынан Беларусь тракторын құрастыру жұмыстары жалғасуда. Ал бір ай бұрын зауытта 7000-ші ауыл шаруашылығы техникасы құрастырылды. Семей қаласында трактор құрастыру жұмысы 2009 жылы басталған. Нақтыр айтқанда сол уақытта Қазагро қаржы компаниясының ұйымдастыруымен құрастыру өндірісіне арналған байқау жарияланды. Аталмыш конкурсты Семей зауыты жеңіп алғантын. Қазагро ұлттық холдингінің еншілес компаниясы жаңа жабдықтар мен айналым қаржысына 1 миллиардтан аса теңге бөлді. Өндіріс ошағы инвестициялық жобаларды жүзеге асыру аясында 8 жылға 6% жеңілдікпен қаржыландырылған. Бүгінде Қазақстанда жасалған ауыл шаруашылығы техникасына аграрлардың сұранысы жоғары. Бастысы тракторлардың сапасы жоғары, әрі оларды жеткізу жылдам, уақытылы қызметте көрсетіледі. Жалпы осы тракторлардың біздің еліміздің ішінде жұмыс істеп жүргенінің басты мақсаты тиімді жақтары өте көп. Ол біріншіден логистиканың уақыты қысқаратын болса, екіншіден оның бағасы арзанырақ, үшіншіден қандай да бір жағдайда кепілдік мерзімдері туатын болса, кепілдік жағдайлар туатын болса, онда қысқа мерзімде осы Семазат компанияның мамандары бұл сұрақты шешіп алады. Жұмыс жасаған жылдары кәсіпорынның қуаттылығы жылына 1000 трактордан 3000 трактор құрастыруға дейін жеткен. Ал жуырда бұл жерден саны бойынша 7000-ші трактор шығарылды. Сонымен қатар модельдер реті де 9-ға жеткен. Осы Семаз біздің ең алғашында бізде лизингті алушы ретінде бізде есептелінсе, қазіргі таңда өндіруші ретінде бізде қарастырылады. Және де осы компания, және де ауыл шаруашылығы саласында жүрген азаматтарды қолдау мақсатында осы компаниядан Беларус тракторларын алатын азаматтарға біз жеңілдетілген шарттармен лизингке осы компаниядан берілетін тракторларды алып бере аламыз. Мамандардың айтуынша, Семаз зауыты тек отандық қана емес, сонымен қатар шетелдік дихандардың да сұраныстарын қамтамасыз ете алады. Қазірдің өзінде Орта Азия елдерінен тапсырыстар реті түсуде. Тракторлардан бөлек мұнда қалалық ДЭО автобустары, Урал және Чесман жүк көліктері де шығарылады. Сиырдың сүті тілінде. Бұл ескі мақалды жаңа заманда жиірек айтамыз. Себебі расымен де өнімнен толағай табыс табу үшін малға кететін шығынның да көлемі аз болмауы тиіс. Бүгінде мал шаруашылығындағы заманауи технологиялар мен ғылыми техникалық жаңашылықтардың мүмкіндіктері мол. Біздің келесі сюжетіміздің кейіпкері де осы мақаламен толықтай келісетіндігін айтты. Қайрат Тұрлыбаевтың фермасында симментал тұқымына жататын 1200 мүйізді ірі қара малы бар. Төлдейтін мал саны 500. Былтырғы жылы әрбір сиыр 5000 литр сүттен берген болатын. Биыл бұл көрсеткіш тағы да ұлғаяды деген сенімде кәсіп иесі. Сиырды сауу жұмыстарымен бар болғаны 2 сауыншыған айналысады. Өйткені мұнда барлығы автоматтандырылған, яғни жаңа сауылған сүт бірден цистернаға жіберіледі. Содан соң өнім жергілікті зауыттарға тасымалданады. Самое главное, значит, сбалансированный корм. Бастысы сиырларға жем шөптерін уақытылы әрі дұрыс мөлшермен беру керек. Сиырдың сүті тілінде деген көне нақыл сөз барлығымыздың жадымызда. Яғни қант протеині нақты балансқа сай болу керек. Ол үшін біз жыл сайын жүгері және күнбағысында сүрленген дақылдарды егеміз. Фермердің айтуынша, мұндағы технологиялар қажетті деңгейде орнатылған. Сиырлардың да генетикалық жағдайлары жаман емес. Ендігі кезекте өндірістің қуаттылығын артырып, әрбір сауынды малдан 20 литрден сүт алу көзделіп отыр. В перспективе мы думаем. Келешекте сауынды сиырлардың санын 700-ге дейін жеткізіп, әрбірінен 20 литрден сүт алуды жоспарлап отырмыз. Қазіргі уақытта жылына 5 тонна сүт тасымалдаудамыз. Алдағы уақытта 10 тоннаға дейін жеткізсек дейміз. Мен өз тапсырмамды осылай көремін. Қайрат Тұрлыбаев мүйізді ірі қара малын өсірумен 1998 жылдан бері айналысып келеді. 2013 жылдың қыркүйегінде шаруа қожалықты Қазагро қаржы акционерлік қоғамы қаржыландырған. Инвестиция құны 269 миллион теңгеден астам. Аталмыш қаражатқа шаруа иесі техника мен мал сатып алған. Қазіргі уақытта ферма сиырларға жемшөп азығын даярлауда. Өйткені пайдалы азық сапалы өнім алудың негізгі кепілі. Әзірге айтарымыз осы. Сіздермен бірге болған агросектор бағдарламасы. Пайдасы оңынан тиіп жатқан жер қойнауын қастерлей білейік. Сау болыңыздар.